Сіздің тағдырыңыз жайындағы утопиялық көзқарасыммен болжамдарыма күле көрмеңіз, қымбатты Уәлихан. Әрине, кейде сіздің тағдырыңызды ойлап, қиялға берілем. Бірақ сол қиялдарымның ішінде бір шындық бар. Ол сіздің өз еліңізден еуропалық білімге тұңғыш қол жеткізген адам екендігіңіз. Осының бір өзі ғажайып нәрсе. Және соны ұғынудың өзі сізге еріксіз міндет жүктейді. Федор Достоевский өзінің досы Шоқан Уәлихановқа осылай деп жазған. Бұл хатта дұрыс айтылмаған бір нәрсе бар. Қазақ таласынан шығып, Еуропаша толық білім алған алғашқы қазақ Уәлиханов емес. Оған дейін Жәңгір хан мен басқа да кісілер еуропалық білім алған. Дегенмен Федор Михайловичтің негізгі ойының жаны бар. Уәлиханов шынында да барлау, ғылым салаларында, тіпті әдебиет саласында да бірінші болып жол салған адам. Для Чукана Уәлиханова формулирует Достоевский и его миссию. Достоевский Шоқан Уәлиханов үшін қазақ және орыс халықтарының арасындағы делдал ретінде атқаратын жұмысын айқындап бергендей. Ол орыс халқына даланың не екенін көрсетіп, мән мағынасын түсіндіруі, ал екінші жағынан Ресей халқы алдында өз халқының қолдаушысы ретінде көріне білуі керек еді. Алайда Достоевскийдің кеңесінен бұрын да Шоқан Уәлихановтың өмірлік бағдарламасы қалыптасып қойғандай еді. Ол бәріне оңай қол жеткізе алды, дегенмен қиналғанында жасырын емес. Бар жоғы 30 жыл өмір сүрген Уәлиханов көптеген еңбектер тындырып үлгерді. Отбасылық аңызға сүйенсек, ол алғашқы сөзді бесікте жатып айтып, 4 жасында әріп таныған, ал 14 жасында ол жайында болашақта ғалым болады деген пікірлер айтылыпты. Мұхаммед Қанафия Уәлиханов 1835 жылдың қараша айында Аманқарағай округінде, қазіргі Қостанай облысында дүниеге келген. Абылай ханның шөбересі, әжесі атын қойған бала Шоқан омбыдағы кадет корпусында білім алады. Ол жаққа алғаш келген кезінде орыс тілін мүлде білмеген, алайда бірнеше айдан соң үздік оқушылар санатынан табылды. Азғантай уақыттың ішінде неміс және француз тілдерінде меңгеріп шықты. Бұл жерде оның ерекше қабілеті жайынан сөз етуіміз керек. Оның бойында сирек кездесетін көп қырлы қабілеті болған. Яғни айтқанда, оның бойынан Еуропаның білімдарлығы ғана емес, сондай шығысқа тән ғұламалығы да айқын көрініс берген. Туымысынан өжет, бірбеткей аса дарынды бала Шоқан алыс және беймәлім елдерге сапар шегуді армандайды. Алғашқы ғылыми жұмысы болып саналатын Тоқтамыс ханның жарлығы атты мақаласын жазғанда, ол кадет корпусын әлі аяқтай қоймаған 17 жасар бала еді. 21 жасқа толғанында, 1856 жылдың мамыр айында Көкетай ханның асы атты аңызды жазып алып, қырғыз халқының әйгілі Манас жырын бүкіл әлемге паш етеді. 23 жасқа толар толмас кезінде ешкімге беймәлім Қашқарияға теңдессіз сапар жасайды. Сөйтіп, Уәлиханов барлаушы, зерттеушіге тән ерліктер жасайды. Ол тапсырма бойынша қызметтік мақсатты өзінің жеке және ғылыми мүдделерін ұштастыра отырып, Қазақстанның Қытайға дейінгі аумағын түгел жарлап шыққан. Осының нәтижесінде алғашқы ғылыми еңбектерін жазды. Мұның барлығы Семенов Теншанскийге жас офицерді жоғары қарай көтермелеуіне түрткі болды. Қытай, Ресей және Ұлыбритания секілді үш алып елдің таласқан жері Қашқария болатын. Ол өте жұмбақ, қауіпті жер еді. Жасырын жұмыс істейтін британдық барлаушы және танымал саяхатшы Адольф Шлагентвейттің жұмбақ жағдайда жоғалып кетуі сол кездері ел аузынан түспеген болады. Жюль Вернің әдеби кейіпкері, инженер профессор Паганель дәл соның ізін іздеуге кіріспек болғанда. Бірақ оның ізін Жюль Вернің кейіпкері емес, шынайы кейіпкер табалды. Шоқанның басынан кешкен шым-шытырық оқиғалары Жюль Вернің жазғанынан кем түспеді. Алайда ол жерде ашылмаған жұмбақтар мен құпияларды болып қалды. Жалпыға мәліметтер бойынша оның өз жазғандары бойынша Шоқан Уәлиханов көпес әлімбай болып киініп алып, жұмбаққа толы Қашқарияға еніп, сол елде жарты жылдан астам уақыт өмір сүрген. Сол жақта жүріп, Адольф Шлагентвейттің басы шабылғандығы жайындағы қайғылы қазаны естиді. Шоқан Уәлихановтың да Шлагентвейттің қайғылы тағдырын кешуі ықтимал еді. Бірақ ол Қашғариядан аман есен қашып кетеді. Мұнан басқа ол бұл елдің тұрмыс тіршілігі, географиясы мен басқа да ерекшеліктері жайында нақты деректер жинайды. Сөйтіп, әлем алғаш рет Қашғария жайында естіп біледі. Мұны нағыз ерлік деуге болады. Өйткені солтүстік Қытайдың бұл аумағы көтерілістен көз ашпаған. Еуропаға беймәлім аймақ еді. Ол еуропалықтардың аяғы баспаған бұл жерде өз басын зор қатерге тікті. Бұл сапарында ол географ, шығысты зерттеуші ретінде барса да, әскери барлаушының міндетін атқарып қайтты.
Қашғарияға қатысты сол кездегі геосаяси шайқаста Ресей жеңіске негізінен Уәлихановтың зор еңбегінің арқасында жетті. Император Александр II-нің жеке өкімі бойынша Шоқан Шыңғысұлы сол кездердегі өте салиқалы наградалардың бірі. Әулие Владимир орденімен марапатталып, штабс-ротмистр атағына ие болды. Экспедиция нәтижесі бойынша Шоқан алты шардың немесе Қытайдың Нанлу провинциясының шығыстағы алты қаласының жайы туралы атты еңбегін жазады. Сол уақыттағы белгілі адамдар Уәлихановтан білікті барлаушы, географ, саяхатшы, саясаткер, әдебиетші шығат деп зор үміт күткен болатын. Алайда оның ғұмыры тым қысқа болды. Ол алтын емел жотасының етегіндегі көшен тоған шатқалында ресми дерек бойынша өкпе ауруынан қайтыс болды.